Біз тылға жоғарғы медициналық колледжінің 101-79 білім алушылары оқуға құштар жобасы аясындағы тұрғымыз біз оқушылықтық сенерге де кеңес береміз. Федор Николаевич Достоевский «Герои ночи» кітабы, ол кітапта армандаушының өзінің бақытсыз махаббаты туралы айтып отыр. Армандаушы қызға ғашық болып қалмау керек. Сонымен қызының аты Настенька болады. Настенька оған өзінің барлық оқиғасын және де ол апасымен көз ілмейтін апасымен тұратын. Ол апасы ешқайда жүрмей, оның көйлегімен өзінің киімін түйреуішпен қыстырып қоятын. Және де бір жыл бұрын оның олардың үйлерінің бір бөлмесін жалғаушы адам алып, және сол жалғаушы адамға ғашық болып қалған еді. Аймен Айша деген кітабы романы. Бұл кітапта бала мен ананың оқиғасы туралы баяндалған. Айша деген қыз әйел болады. Сол жылы 1930 жылы баласы дүниеге келеді. Сол жылы шаршылық болады. Және де Николай Гогольдің «Мертвая душа» кітабы. Ол жерде Павел Тичковтың Россия бойынша саяхаттауы және де өлген жандарды сатып алуы туралы айтылады. Өмірдегі қатыгез адамдардың мінезін ашқысы келген. 19 ғасырдың басында жазылған кітаптың екінші томы шығарылмады. Біз көптеген жақсы және жағымсыз персонаждар кейіпкерлермен таныстық. Алайда сол кейіпкерлердің көбісінен ең басты және де сол кейіпкерлермен таныстырған бізде Чичиков болды. Романы ол 20 ғасыр даласындағы шыңына айлап келген шындықпен жанасқан роман. Бай батыр жігітке жігіт болады және ұлпан 18 жасында болады. Сол 18 жастағы қызға 40 жастағы жігіт ғашық болады және оны әйел қылып алады. Көп дегенмей ұлпан билікті басқарып, елді насаттанып, бәрін басқарып сөзге шешен болады. Олар бір жүргенге 90 есімді жігітке тұрмысқа шығарады және 90 деген жігітті батырды өзінің күшікке болып алады. Ол күшікке болып жүрген кезде өзінің барша туысқандарына ұлпанның байлықтарын беріп, ұлпанды басынып қорлайды. Бұл қорлыққа төзбеген ұлпан көпке жетпей өз өзіне қол жұмсайды. Есенейден көп өтпей қайтыс болады. Оқыған шығарманы бақытсыз жамал. Дулатұлының ең алғаш жазған романдарының бірі. Бақытсыз жамалдың негізгі идеологиясы сол замандағы қыз әйел тағдырын бейнелеу. Жалпы бақытсыз жамалға талқылайтын болсақ, Саумалкөл маңында отырған Сәрсенбай деген байдың ауылында байдың жаңадан дүниеге бір қызы келеді. Ол ержетіп бойысқан кезде сол болады екен. Оның аты Жамал деп қояды. Және де сол жамалды Дәулетбай деген бір байдың Жаманбай деген баласына атастырып қояды. Оны өзі Жамал қаламағанымен, бірақ әкесінің еркімен тұрмысқа кетуге тура болады. Біз 101-79 тобы оқуға құштар жобасы аясындағы тақырып, біз оқушылықтық сіздерге де оқуға кеңес береміз.